Ақштағы президент сайлауында жеңіске жеткен Джо Байден қызметіне кірісуге дайын. Елдегі бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің хабарлауынша, ол бірнеше жарлыққа қол қойып үлгерген. Яғни Дональд Трамптың бастамаларына тыйым салуға ниетті. Жеңістен кейін алғаш рет сөз сөйлеген демократ ең алдымен коронавируспен күрес жоспарын қолға алатынын жеткізген. Бұл қызметте оған ел тарихындағы алғашқы қара нәсілді әйел вице-президент атанған Камала Харрис қолдау көрсетті. Американың 46-шы президентінің халық алдында ант беру рәсімі қаңтардың 20-сында өтеді деп жоспарланып отыр. Ал әзірге президент қызметін атқарып жүрген Дональд Трамп сайлау нәтижелеріне көңілі толмай сотқа жүгінетінін білдірді. Оның айтуынша, дауыстарды санау барысында демократтар заңды өрескел бұзған.